Сарарқанан бұдан былай әлеуметтік нанды супермаркеттерге сатуға шығармайтын болды естеріңізге сала кетейік қарағандылықтар өткен аптада дүкен сөрелерінен әлеуметтік нан жоғалып кеткеніне наразылық білдірді нан пісіруші компания бұған қатысты себептерді түсіндірді социальный хлеб әлеуметтік нанның дүкен сөрелеріне саудаға шығарылмау себебі маусым айының алғашқы он күнінде қарағандылық 10 комбинатында ұн сақтау қоймаларын зәнкестерден қорғап залалсыздандыру үшін техникалық жұмыстар атқарылды одан кейін олар төлем жасау шарттарын өзгертуге ұсыныс білдірді яғни бөлінген әлеуметтік ұнның барлық ауқымы үшін бұл дегеніміз айына 250 тонна ұн үшін бізден 100 алдын ала төлем жүргізу сұралды одан кейін әлеуметтік нанды жеткізу бойынша бес күнге кешіктіру турасында келісімшарт құжат мазмұнын өзгертті әлеуметтік ұнды жеткізушінің мұндай шарттары наубайхана өкілдеріне ұнамаған олар ұнды нарықтық бағамен сатып алуға және әлеуметтік нан пісіруді уақытша тоқтатуға мәжбүр болды қазірде сарыарқа нан серіктестігі жиырма үш тонна арзандатылған ұн сатып алды енді бүгіннен әлеуметтік нан пісіріледі алайда ол нанды бастап тек фирмалық дүкендер мен жылжымалы дүңгершекті дүкендерінде ғана саудаға шығарады сондай қалда алдағы уақытта арзандатылған нан пісіруді уәде етуде супермаркеттерде басқа наубайханалар пісірген әлеуметтік нанды табу болады бұл санатта ең ірісі қарағанды нан комбинаты нан пісірушілер пайымынша бүгінгі таңда нан бөлкесінің нақты нарықтық құны бір ұнның бағасымен тең яғни шамамен 230 теңгені құрайды